Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Менің каналымда бірінші рет болсаңыздар, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Бүгін біз сіздермен бірге бургердің нанын жасайтын боламыз. Егер рецепт сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Бізге 180 грамм жылы сүт және 50 грамм жылы су қажет болады. Оған 1 шай қасық қант және 1 шай қасық тұз саламыз. 1 шай қасық құрғақ ашытқы салып, жақсылап араластырамыз. Оған 5-6 ас қасық ұнды електен өткізіп саламыз және жақсылап араластырамыз. Түйіршік болып қалмау керек. Ұнымызды електен өткізгеніміз жақсы болады. Және 20 минут жылы жерге бетін жауып қалдырамыз. Енді бір жұмыртқаның ақуызын салып араластырамыз. Және ұнымызды аз-аздан салып, алдымен бенчикпен араластырамыз. Одан кейін қолмен жұмсақ қамыр болғанға дейін араластырамыз. Бөлме температурасындағы 50 грамм сары майымызды салып, қамырымызды жақсылап илейміз. Қамырымыз жұмсақ қолға жабыспайтын гладкий қамыр болады. Бургердің наны әдемі болып шығу үшін қамырды қанша көп илесеңіздер, сонша жақсы шығады. Ыдысымыздың астын майлап, қамырымызды салып, тағы 1-2 рет басамыз. Және бетін жауып, жылы жерге қамырымыз көтерілгенге дейін қойып қоямыз 1 сағатқа. Осылай көтерілді қамырымызды. Тағы 3-4 минут жақсылап қамырды басып илейміз. Қолға жабыспайтын, бірақ та жұмсақ қамыр болады. Тағы бетін жауып, 20 минут жарты сағатқа алып қоямыз. Қамырымыз көтерілді. Енді өзімізге қажетті бөліктерге бөліп аламыз.
Егер сіздерге ұнаса, міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер.